Шымкентте өткен президент шыршасы биыл «Біз мәңгілік ел боламыз» деген тақырып аясында өтті. Оған байланысты барлық аудандар мен қалалардан жетім өскен, атана қамқорлығынсыз қалған мүмкіндігі шектеулі атаналары мүгедек және көпбалалы отбасылардың балалары қатысты. Араларында үздік оқыған белсенді оқушылар мен дарынды жеткіншектер де бар. Оларды экраннан елбасы жаңа жылмен құттықтады. Одан соң президент шыршасына шақырылған балаларға арнайы қызықты бағдарлама ұйымдастырылды. Шыршаны айналып түрлі қызықты бағдарламаларға қатысқан балалар уақытты өте көңілді өткіздік дейді. Шыршаға қатысқан балаларға елбасының арнайы құттықтауы Алпамыс Батыр, Қобыланды Батыр жайлы шығармалары мен сиқырлы математика кітабы, ноутбук және түрлі тәттілер сыйға берілді. Атап өтетін жағдай бұл біздің халықаралық олимпиадаға орыс тілі пәнінен қатысуымыз болды. Біз онда екінші орынды алған болатынбыз және біз соған өте қуаныштымыз.